Бірлестікте олардың аты шықты. Алдымен олар сынақтан өтті. Құбыжықтар университеті түсетіндер бар ма? Мәссаған, әйтеуір студент болдым-ау! Бұл сәтті өмір бойы күттім. Ха-ха-ха! Енді мен үрейлендіруші боламын. Ей, боқмұрындар, жүріңдер, мен сендерге университетті көрсетем. Қане? Ей, тапқырлар театрына қош келдіңдер. Алғашқы күні сабаққа кешігуге болмайды. Танысу. Вазовский 3-ші қабат солға, қасындағы жолдасыңда үрей факультетінен. Арчи, шошқа, тоқта! Бұл керемет болды. Джеймс Пи Салливан. Майк Вазовский, міне, таныс болған сияқтымыз. Бәсекелестік. Сеніңше мен қорқынышты емеспін бе? Біз екі түрлі құбыжықтар санатынамыз. Алақаныңа бетім сыйып кетеді екен. Ол сұмдық. Тағыма. Кешір. Сен сияқтыларды басын аяғына келтірем. Сұмдық кері мағынада. Ой, ой, шошытып жіберді. Көңіл көтеріңдер. Мен осында ән тыңдап отырамын. Осы жазда ең үздік университеттің өзі. Сонымен жауап бір қап жылан тамаша. Мына білгіш сымақтың бір дегенде үрейін ұшырам. Әркімнің құбыжық сезімін оятады. Қорқыту бұл құбыжықтардың өмір мәні. Универ үздік! Ұрушы болма, бұл қауіпті. Ат есікті! Мұнда сендерді кім жіберді? Түрмеге қайта түскім келмейді. Тез, тез! Келдік. Жүрсеңші енді! Сағыз шайнайсыңдар ма? Бас алға! Монстрлар университеті. Басқан алып тау! Қарайып қалдым. Иә, мен де. Тым үлкен болып кеткім келмейді. Монстрлар университеті. Осы жазда.